Баршаңызға қайырлы күн! Қалдарыңыз қалай? Жаңа ғана бір клиентте бізде полный счеттар аресттен шешілді. Бұл жерде айта кетейін дегенім, ол кісі банкрот болған, реестр должниковтан барлық жеке сот орындаушылар алынып тасталған. Бірақ қосымша тағы да бұл кісіге соттың ұйғарымы бойынша арест қойылған. Ол ешқандай реестр должниковта көрінбейді, тек қана счеттарында ғана көрінеді. Және де ол ұйғарымды біз тек қана сот арқылы ғана алдық. Сот арқылы алғаннан кейін жеке сот орындаушыға жаңағы на обеспечение, на снятие обеспечительных мерді жіберсек соттың ұйғарымын, ол кісі айтады: «Сендер 10 МРП жеке сот орындаушыға төлеулерің керек», – деп. Алайда бұл жерде айта кететін нәрсе, жаңағы должник банкрот болған кезде жеке сот орындаушының ешқандай да ақысын төлемейді.